Армыстар ардактагайын ипотекал дарыгер ат YouTube каналыма кош келдиңиздер. Каналга алгач ирип келип отсаңыздар, міндетті түрде тіркелуді ұмытпаңыздар. Ана жерде қызыл кнопка бар, подписаться деген, соны бассаңыз болғаны. Себебі бұл каналда тек қана баспана мәселесі бойынша үнемі актуалды жаңа тақырыптар видео сабақ ретінде жүктеліп отырады. Яғни көп деген көкейде жүрген сұрақтарыңызды дәл осы каналдан таба аласыздар деген ойдамын. Бүгінгі тақырып әлеуметтік тақырып десек те болады. Атап айтатын болсақ, жеке тұрғын үй қорынан жалға алынған тұрғын үй үшін азаматтардың жекелеген санаттарына төлемдер тағайындау және оны жүзеге асыру қағидалары. Қарапайым тілмен айтатын болсақ, халықтың әлеуметтік жағынан осал топтары жалға пәтер жалдап тұрса, сол жалға алынған пәтер құнының бір бөлігін мемлекет төлеп бермек. Бұл мәселені 5 қаңтар күні Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев көтерген болатын. Сол мәселе бойынша Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі арнайы заң жобасын әзірлеп өздерінің сайтына 11 қаңтар күні жүктеп салып қойған болатын. Яғни құрметті достар, дәл осы жерде сіздерді ескерте кетейін. Дәл осы мәселе әлі ресми заң жүзіне енген жоқ. Ол қашан енеді, қай кезде болады, ол жағы белгісіз. Яғни аталған министрлік бұл заң жобасын премьер-министрге жіберген. Егер премьер-министр оны заң жүзінде бекіте алатын құқығы болса, яғни сол кісілер бекітеді. Болмаса жаңағы мәжілісте қарастырылып, сол жерде қандай да бір өзгерістер енгізілуі мүмкін, қандай да бір жаңағы толықтырулар болуы мүмкін. Егер сондай өзгеріс толықтырулар болса, сіздерге қосымша тағы да видео түсіріп беретін боламын. Бүгінгі видеода дәл осы заң жобасын толыққанды талқылайтын боламыз. Ол жерге қойылатын талаптар, жаңа қандай категориялар қатыса алады, мемлекет қанша жалдамалы пәтердің қанша құнын төлейді деген сияқты, ол қалай жүзеге асады, яғни толыққанды сіздерге айтып беретін боламын осы заң жобасы аясында. Сонымен құрметті достар, тақырыпты бастаймын. Ең негізгі қойылатын талаптар әрине Қазақстан Республикасының азаматы болу керек. Сонымен қатар тұрғын үй қатынастары заңына байланысты жергілікті әкімшілікте үй кезегінде тұру керек. Келесі категориядағы, келесі санаттағы азаматтар. Бірінші, екінші топ мүгедектері, мүмкіндігі шектеулі балалары бар немесе оларды тәрбиелеп отқан отбасылар, кәмелеттік жасқа толғанға дейін ата-анасынан айырылған 29-ға дейінгі жетім балалар, немесе ата-анасының қамқорлығынан айырылған балалар, сонымен қатар көп балалы отбасылар, 4 немесе одан да көп. Дәл осы категорияға мына кісілерді осы заң жобасы аясында енгізіп қойған екен. Алтын алқа, күміс алқа иегерлері, батыр аналар, жаңа даңқы бар аналар, сонымен қатар бірінші және екінші дәрежелі ана даңқы орденімен марапатталған аналарды да осы жерге енгізді. Дәл осы категориялар аталған үй кезегінде тұру керек жергілікті әкімшілікте. Үй кезегіне жаңа сон арқылы тұрсаңыздар боласыз, немесе EGOV сайты арқылы өтініш берсеңіздер де болады. Менің осы YouTube каналымда бар үй кезегіне қалай тұру керек екені. Интернет беттерінде толып жатыр. Ары қаратай, құрметті достар, қойылатын талап отбасының табысы жан басына бөлгенде, жан басына шаққанда бір күнкөріс деңгейінен аспауы керек. Дәл осы заң жобасында еңбек және кәсіпкерліктен түскен табыс жайында айтқан. Басқа да бір пособияларды, басқа да бір төлемдерді қозғалмаған, көрдіңіздер да, достар. Сонымен 2022 жылы бір күнкөріс деңгейі 36.018 теңгені құрайды. Міне, қызылмен белгілеп қойдым. Мысал ретінде сіздерге түсіндірейін. Мысал ретінде мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отқан отбасын алып қарайық. Күйеуі бар, әйелі бар және 3 баласы бар. Яғни отбасында 5 адам. Енді күйеуі ғана жұмыс істейді, 100 000 теңге зарплата алады. Сол таза қолға түсетін 100 000 теңге зарплатасын отбасы мүшелеріне бөлген кезде, яғни 5 адам ғой, 5-ке бөлгенде әрқайсына 20 000-нан айналады. Әрқайсына. Яғни 20 000, 36 000 теңгеден аз болғандықтан бұл отбасында осы жаңа әлеуметтік мәселе бойынша осы көмекті алуға мүмкіндігі бар. Егер отбасының табысын жан басына бөлгенде, әр адамға бөлгенде 36.018 теңгеден асып кететін болса, онда өкінішке орай ол отбасы қатыса алмайды. Яғни құрметті достар, өзім атап өткендей, заң жобасында қандай табыс көзін қарастырылады, нақты көрсетілмеген. Тек қана еңбек және жеке кәсіпкерлік деген. Яғни ол кісі жұмыс жасамаса, ол кісі жұмысқа жарамсыз болса, ол кісіде ешқандай табыс жоқ болса, қандай да бір пособиялар қосымша доходқа жатама, ол жағы қарастырылмаған, айтылмаған. Қосымша ақпараттар болса, сіздерге видео ретінде түсіріп беретін боламын. Ары қаратай, заң жобасында былай жазылған. Жалға алатын тұрғын үй алаңы отбасының мүшелерінің санына байланысты. Мысалы,
отбасы саны 1-ден 3-ке дейін болса, яғни отбасында 3 адамға дейін болса, сіз тек қана 40 шаршы метрді үйді жалға аласыз. Отбасы 4-тен 5-ке дейін болса, отбасында адам саны 60 шаршы метрді үйді жалға аласыз. 6-дан жоғары адам болса, 80 шаршы метрлік үйді жалға аласыз. Яғни жеке үй болуы мүмкін, пәтер болуы мүмкін. Көрдіңіздер да? Енді төлем қалай жүзеге асады, өтініш беру үшін не істеу керек, сол жағына тоқталайық. Заң жобасында отбасы банкын негізгі оператор ретінде тағайындайды ұсынған екен. Ол жағы енді дұрыс. Өйткені отбасы банкының үлкен тәжірибесі бар. МПФ-тің ақшасын қолдану мәселесі бойынша біз оған көз жеткізген болатынбыз. Яғни менің ойымша, егер отбасы банкын тағайындайтын болса, елде қалай болып жатқан жаңа ахуалға байланысты, мына COVID-ке байланысты, бұл мәселе онлайн жүзеге асуы мүмкін. Яғни сіздер жеке компьютер немесе ноутбук болуы әбден ықтимал. Немесе оны жеке жаңа отбасы банкының қосымшасы арқылы да іске асыру мүмкін. Ол жаға белгісіз қалай болады, оны айтылмаған ашық. Менің ойымша онлайн болуы мүмкін. Сондықтан міндетті түрде ЕЦП кілттеріңізді дайындап қойыңыздар. ЕЦП кілт міндетті түрде дайындап қойыңыздар. Сонымен қатар мына құқықтық кадастрде тіркелген міндетті түрде тіркелген жалға алу шарты. Яғни қандай да бір жеке тұлғаның үйін жалға алып отырсаңыздар, сіз ол кісімен келісім шарт жасауыңыз керек. Жалға беру, жалға алу деген сияқты. Ол жерде акт прем передачи болу керек, толық қанша шаршы метрі, үйдің мекен жайы, жаңағы міндеттемелер мен құқықтар, жаңағы жалға берушінің 20 сандық шоты барлығы көрсету керек, соны көрсетілу керек. Ары қаратай, арнайы шот ашу отбасы банкінде деп көрсетілген. Қазір сізге арнайы шот аш деп жатқан жоқпын. Яғни осы заң жобасы ресми күшіне енген кезде отбасы банкінен арнайы шот ашасыздар. Ол не үшін керек, оны кейін сіздерге қазір түсіндіріп беретін боламын. Сонымен қатар заң аясында, тұрғын үй қатынастары заң аясында тұрғын үйге мұқтаж мәртебеңіз болуы керек. Яғни қандай категория мен үйгізегінде тұрсыз, сол бойынша сіздерде справка болу керек. Яғни сіз бірінші, екінші топ мүгедектері болсаңыз, соны анықтайтын анықтамалар, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбие болса, сол баланың мүмкіндігі шектеулі екенін анықтайтын құжаттар, анықтамалар, жетім балалардың несі деген сияқты көп балалы аналардың жаңа құжаттары болу керек. Сонымен қатар жеке басты куәландыратын құжаттар, жаңағы жеке куәлік, Қазақстан Республикасының паспорты, балалардың туу туралы куәлігі деген сияқты. Ары қарата мен өзімнен қосып қойдым, мына жалға берушінің де құжаттары әбден керек болуы ықтимал. Яғни қандай да бір жеке тұлғаның үйін жалға алып алсаңыз, сол кісінің жеке басын куәландыратын жаңа удостоверениесін немесе паспортын көшірмесін алып қойыңыздар. Плюс қосымша сол кісінің 28 значный счеты болса, оны да алып алыңыздар. Яғни сол жаңа 20 сандық жаңағы договор арендада көрсетілу керек дедім ғой. Оны қосымша да алып алсаңыздар артық етпейді. Ары қаратай, сіз өтініш бересіз, отбасы банкінің жаңа арнайы сайт ашылуы мүмкін, немесе жаңа отбасы қосымшасы арқылы, ол жағы белгісіз. Болашақта сіздерге толыққанды айтып беретін боламын. Сол жерден өтініш бергеннен кейін отбасы банкі оператор болып тағайындалса, 10 жұмыс күні сіздің өтінішіңізді қарастырылады. Яғни олар сіздердің жаңа талаптарға сайсыз ба, сай емес пе, соны тексереді. Үй кезегінде тұрсыз ба, тұрған жоқсыз ба, соны тексереді. Доходыңыз асып кетпей ме, оны тексереді. Егер толық осы мәселе бойынша талаптарға жаңа сай келіп отсаңыз, ары қарата сізге төлем тағайындалады. Яғни сіз ең бірінші үміткер ретінде өтініш бересіз, өнен кейін уже алушы ретінде осы көмекті аласыз. Яғни бұл, құрметті достар, тағы да қайталап кетемін, заң жобасы әлі ресми күшіне енген жоқ. Қазір бана отбасы банкін барып шулат жүрмеңіздер. Кейін ресми күшіне енгеннен кейін сіздерге тағы да видео түсіріп беретін боламын. Иә, көп азаматтар оны естімей қап, ертең шулап жүрмесізін деп атқаным ғой. Енді төлем қалай жүзеге асады? Яғни төлеміңіз сіздің жаңа договор арендасының мәтініне, мазмұнына байланысты, жалға беру шартына байланысты, сол жерде көрсетілген үйдің құнына байланысты. Дәл осы жерде мына мәселені айтқым келеді. Мына жерде шаршы метрлары жазылғанымен өкіметте мына мәселе әлі бекітілмеген. Бұл жерде лимит қою да мүмкін. Яғни сіз максималды қанша 1000 теңгеге дейін үйді жалдап тұра аласыз деген сондай лимит қою мүмкін. Сол ақшаның 50% мемлекет төлейді да, 50% сіз өз қалтаңыздан шығарасыз. Егер сіздің жалға алған пәтеріңіз сол бекітілген лимиттен асып кететін болса, оны басқасында өзіңіз төлеуіңіз әбден ықтимал. Мына заң жобасында ол мәселе толыққанды ашылып жазылмаған. Егер болып отса, мен сізге бөлек видео тағы да түсіріп беретін боламын. Сонымен қараңыздар, договор арендаға байланысты, мысалы сіз 100 000 теңгеге пәтер арендап тұрсыз дейтін, қызыммен белгілеп қойдым әдейі. 100 000 теңгенің 50 000 теңгесін мемлекет төлейді, 50%-ын сіз өз қалтаңыздан мына отбасы банкіне ашылған арнайы шотқа салатын боласыздар.
Yani o yerde Каспи немесе басқа да банк жүйелері арқылы арнайы переводтар болуы мүмкін, ешқандай комиссиясыз. Яғни отбасы банкінде депозит толтырған сияқты арнайы шотты толтырасыздар. Ол мына 100 мыңға толтырылғанын мысал ретінде айтып отырмын. Сіздің пәтер ақының құны мүлдем бөлек болуы мүмкін. Қалай ол толады? Оның кейін оны отбасы мына жалға берушінің шотына жібереді. Договор арендада көрсетілген немесе қосымша жаңа 20 значений шотын талап етуі мүмкін. Көрдіңіздер ме? Яғни ешқандай ол ақшаны қолға алмайсыз. Без наличный расчетпен сол кісіге жіберіледі жалға берген адамға. Енді әрине ол кісілер енді сіздермен договор істегеннен кейін, ол договорды регистрация жасағаннан кейін сол жалға берген пәтер ақыдан налог төлеуі де мүмкін. Ол мәселе бойынша кейінірек бір толық видео түсіріп беретін боламын. Налог қалай аз төлеуге болатын мәселесі бойынша. Яғни жалға берген адам әрине уже ресми табысынан өз салық төлеуі керек. Не көрдіңіздер ме? Бұл мәселе осыған әкеледі. Ескерте кететін жағдай, құрметті достар. Ескертейік, мына жерде жақын туыстардан жалға пәтер алуға болмайды. Қазақстан Республикасының отбасы заңына байланысты жақын туыстарға ерлі-зайыптылар, ата-аналар, бір анадан туғандар немесе ата-анасы бөлек бір туғандар, жаңағы ағалы інілер, әпкелі сіңілілер, балалар, атасы әжесі, немерелер жатпайды. Осы кісілерден сіз пәтерді жалға алмайсыз. Сонымен қатар мына жергілікті атқарушы орган жылына бір рет сіз сол пәтерді шынымен де жалға алып жатсыз ба, соны тексеретін болады. Егер сіз ол жерде тұрмағай жаңа сондай бір фактілер анықталбаса, сізге 3 күн береді, 3 күннің ішінде сол үйге көшіп барып, өзіңіз тұруыңыз керек. Егер сіз оны орындамасаңыз, дәл өз көмектен айырылатын боласыз. Арғартай тағы ескертетін жағдай, басқа бір мақсатқа ақшаны қолдануға болмайды. Яғни өтірік договор жасап сол ақшаны алып, басқа бір нелерге жұмсауға болмайды. Егер сондай фактілер анықталатын болса, заң алдында жауап беруіңіз әбден мүмкін. Оның кейін қосымша жалға беруге болмайды. Яғни үшінші бір тұлғаға. Өтірік өзіңіз бір үйді алдыңыз да, енді ондай қулар бар, әңгіменің ашығы жасырудың қажеті жоқ. Өзі де басқа біреулерге ата-анасының атынан үй алып қояды да, өзі үйсізбін, күйсізбін деп мынандай категориямен үй алып жатқандар да бар. Оны жасырудың қажеті жоқ, бетке айтқанын ешқандай айыбы да жоқ. Сондай қуларға айтып отырмын, керегі жоқ. Дәл осындай әлеуметтік мәселе тек қана мұқтаж жандарға арналған. Сіздің жағдайыңыз бар, екі аяғыңыз бар, қолыңыз бар, жұмысыңыз жасап пәтер алыңыз. Дәл осындайға мынаған енді кішкене ауыз салудың қажеті жоқ деген келеді сіздерге. Кішкене ұят болу керек адамда. Көрдіңіздер да? Құрметті достар, міне заң жобасын сіздерге толыққанды түсіндірдім. Бұл әлі ресми күшіне енген жоқ. Болашақта қандай да бір өзгерістер, түзетулер еніп жатса, сіздерге міндетті түрде видео түсіріп беретін боламын. Қазіргі тақырып осы. Онаса лайктарыңызды аямаңыздар, достарыңызға бөлісіңіздер. Келесі видеода кездескенше, айтпақшы каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Сау, саламат болыңыздар.